Армысыздар, әңгімелер жинағы каналының оқырмандары. Қазақша контентті қолдап, төмендегі подписация бөлімін басуды ұмытпаңыздар. Ертең сенбі екені есіне түскенде, Ерқанат ерекше қуанып, тіпті жүрегі сонау бозбала кезіндегідей дүрсілдеп соғып кетті. Осы жолы Гүлсинаны көп күттірмей барайыншы, күтіп қалса ятты. Яттан бұрын обал шығар, көзі жәудіреп, балкон мен есік арасын тоздырады байғыс деп, жер ортасынан асқанда кездескен асылын елжірей есіне алды. Ел ағасы атанып, басындағы ақшашының өзі сирей бастағанда, немерелерінің өзі қыздарға көз сала бастағанда, өзіне қайтадан сол бір ғажайып сезім оралды деп, кім ойлапты. Әсіресе, Гүлсинаның қап-қара тұңғиық көздеріне еніп кетіп, жас кеншек жүрегін жаулап алады деп пе. Алтыншы белесі артында қалғанда қызымен қатар перизатқа көз саламын деп беді. Өзінің құдай қосқан 40 жыл серік болған алтындай ұл қыздарын жарық дүниеге алып келген жан жарынан осы кеншекті артық көрем деп беді. Ал енді мынау жұмбақ сезімнің оянуына, жұмбақ тірлігінің жол бастауына Гүлсина кінәлі десе де, еркек басымен ақталған арсыздық. Жан дүниесіне күнә жігіт емес, тіпті болатыны шығар. Шындығына келсек, әппақ басымен баласындай адамға айрықша назар салмас еді ғой. Егер ол соры қайнаған қыздың өзі бұл бейбақты осынша жақсы көрмесе. Ғашық болып қалды деп айтуға дауысы бармайды. Жап жас қыз, ақ маралдай әсем келіншектің өзіне сонша ықыласы кеткеніне алғашында өзі де аң-таң болды. Тіпті сенбеді. Қу келіншектің бақа есебі бар ма деп те ойлады. Ол мұның басын бауырына қысып алып, ағыл-тегіл жылап, өткенін айтып, ақтарылғанда ұяттан есі шығып кеткен болатын. Осы жасына дейін өзіне өстіп, ағыл-тегіл жылап, жан дүниесімен езіліп, сыр ашқан әйел көрмепті. Ес біліп, қыз қызғалдақтарға көз салғаннан бері талайын сүйді, құшағына алды, өзі де ғашық болды, бірақ солардың ешқайсысы дәл мынадай есін шығарып, жолынан жаңылдыра сақтап, жанын тербеген емес еді. Ел ағасы екенін, балалары түгіл, немересінің бойы өзін қуып жеткенін, ақ адал жарының алдындағы парысын, ағайынның алдындағы қарысын ойлап, Гүлсинадан аттонын ала қашса келген. Өзінің абыройын ойлап, аулақ кеткісі де келген. Бірақ не екенін өзі де білмейді. Есін жиғанда соның телефон сандарын теріп тұрады. Қайта кездескенше асығады. Мұны махаббат деп атауға да, не ғашықтыққа да жатқызуға ары бармайды. Дәуде болса өмірде көрмеген азабы жоқ. Әйелге деген аяншы болар. Өзінің бағасын сонша көтерген әйелге деген құрмет болар. Басқа не десін? Жетінші қырға шығып келе жатқанда Гүлсина мен танысыдың өзі қызық болды. Астананың шығысынан жер алып, өз қалауынша қос қабатта сарай салдырып жүрген кезі еді. Өздері әлі орталықтағы көп қабатты үйлердің бірінде тұратын. Күнара қызметтен шыға құрылысына жүгіреді. Келе құрылысшы өзбектердің кешелі бергіздерін тексеріп, керекті құрылыс материалдарын қағазға түртіп алады. Одан проробқа тапсырыс береді. Сенбі жексенбі күндері өзі де құрылысшыға айналып кететін. Сол жылы еңбек демалысында құрылыс басында өткерді. Бәйпшесі балаларын алып, мама қаздай мамырлап, Анталияға күнде қыздырын оғаттанған. Жалғыздан жалғыз үйде тамақ іше алмайтын болған соң, құрылысына жақын достар деген кафеден түстенетін. Сол күні тамақтанып шығып, аузына тоқпасарын тастап есік алдында жан жағына қарады. Көзі қарама қарсы бес қабатты үйге орналасқан шаштаразға түсіп кетті. Прелесть деп маңдайшасына жазғаны алыстан мен мұңдалап тұрды. Есіне көптен шасын бастырмағанын алып, жолдың арғы бетіне аяңдады. Мәссінің қонышындай қума бөлмелердің бірінде әйелдер тырнағын өндетіп, келесіде шаштарын жөндетіп жатыр. Солардан өткенде барып, ерлерге арналған бөлмені көрінді.
Алдындағы боз баланың шашын алып жатқан әйел, мұның амандасқанына жауап та бермей, боз тұрған орынды иегімен нұсқады. Ерқанат, жазған құлда жазық жоқ, түрмен үндемей барып, айналмалы орындыққа жайғасты. Бір кезде арғы жақтан, қасы көзі қап-қара, келбетті бір келіншек шықты. Көгілдір жібек алжапқышы, шаштараз екендігін айтып тұр. Сәлеметсіз бе деп амандасып, шашыңызды қандай үлгімен жасайық деді. Шаштараз емес, корпорация президентінің хатшысы болуға лайық бекешке не дерін, қандай үлгі айтарын білмей, Ерқанаттың тілі байланды. Көзі бақырайып, қызға қарап қалды. Келіншек мұның басынан айналдыра, ары-бері бұрып қарап, ағай, шашыңыз алынбағал біраз болыпты ғой, әлде суретшісіз бе деп күлді. Суретші емеспін, бірақ соған жақын өнер адаммын деді бұл көкене сәстен қалыспай. Алдымен шашыңызды жақсылап жусақ қайтеді дейді ол, шашын саусақтарымен тарақтап тұрып. Шындығында да демалысқа шыққан, құрылыс басында жүрген соң шашы майланып кеткен еді. Содан ұялған соң тоқ тұрмас дегендей, жарайды, қарындасым, басымды билігіңе бердім, не істесең де еркіңде деп шай қалып қарады. Ол да сөздің төркінін түсінетін пәле екен. Басыңыздың еркі кетіп қалады деп қорықпайсыз бағасы дегені. Содан басын жақсылап жоп, одан құрғатты. Қайтадан айналдына отырғыз қойып, қайшысын сырылдатып қысқарта бастады. Ерқанат қыздың қолы қолына жұқпаған қимылына қарап отыр. Болдау деген кезде қолына құтыдағы иісуын алып, шашқалы жатыр еді Ерқанат. Қарындасым, арзан әтір шашпаңыз, иісінен жүрегін көтерілді деп ескерту жасады. Арзан әтір дегені намысына тиіп кетті де шаштарашы. Онда қымбат әтіріңізді алып жүрмейсіз бе деп қарымта қайтарды. Ерулге қарулы деген осы. Аңдамай сөйлеген Ерқанат жасықты болып ауырмай өлді. Жазушы деген аты болғанмен шап-шашап сөзге жоқ еркек сөздей жеңілді. Жалпы өзі сөзден жеңілу дегенді анандай бір намыс көрмейді. Оның үстіне әйелден жеңілгенді. Әйел халқы сөзге келгенде еркектен үстем болатынын бала кезінен көріп келеді ғой. Көп сөйлемейтін адам болған соң сөз қумайтын асыл қасиеті бар. Сол мінезіне салып, қарындасым, сізден ұят болды. Мен ерсілеп айтып қалдым де. Кешіріңіз. Мені де кешіріңіз. Шаш ете түскеніме ағатай. Ер шекітпей, бекітпетіс. Енді атыңды айт. Мен клиентін болайын деді ағасы. Айнаға әрі-бері қарап, қыздың асқан шеберлікпен шашын алғанына риза болып. Сізге ұнады ма деп, көзінен күн шығып келе жатқандай күлімсіреп қуанып шаштарашы. Өте ұнады. Астанаға ауысқалы шашымның ойдағыдай алынғаны осы шығар деп Ерқанат шынын ақтарды. Менің атым Гүлсина деп келіншек жас кезіндегі қыздардың танысқандай қолын созды. Ерқанат деп ағасы оның саусақтарын аялай ұстап танысты. Келіншектің басынан мың кісінің қолы қандай жұмсақ, не жұмыс істейді екен деген ой жүгіріп өтті. Гүлсина мен осылай танысып, келіншек мұның тұрақты шаштарасына айналған болатын. Бұрынғыдай желкесіне жеткенше жүре бермей, шашын екі аптада бір рет алдыртатын. Онда да тек Гүлсинаға баратын болып алды. Кезекті бір шашын алдыратын кезінде Гүлсинаға түскі астың алдында барды. Шашы әбден баптарылып, көңілі шаттанып отырып, «Гүлсина, сендер қай уақытта түскі асқа шығасыңдар?» деп сұрады. Ағасының сөзіне аса мән бермеген шаштараз, «Түс әлетіне клиент болмаса тамақтана береміз» деп жауап қайтарды. «Қайдан тамақтанасыңдар? Біз үйден алып кел босында ше саламыз. Бүгін клиент көріп тұрған жоқ. Мемен басқа жерде түскі асқа бірге ішсе қалай қарайсың? Мен алысқа бара алмаймын ғой аға, жұмыстамын ғой» деп келіншек шынын айтты. Жақын анау көрініп тұрған достарға барайық деп терезеден сыртқа көз салды. Достарыма деп ойланып тұрды. Сізбен тамақтанып отырғаным ұят шығар деді. Несі ұят, қайта мен жалғыз тамақтанғанда серік боласың деп келіншекті ертіп алып достарға келді. Әңгімелері жарасып отырып ауқаттанды. Гүлсинаның ажырасқанын, кәмілетке толмаған ұлы барын,
қаланың шетінде жатақханада тұратынын білді. Келіншектің педагогикалық институтта филология факультетінің бітіргенімен күн көріс қамында қалай шаштараз болып кеткенінен де хабарланды. Тіпті «Мен сіздің үлкен жазушы екеніңізді де білемін» деп салды. «Қайдан білдің? Сіз бірінші жолы келгеніңізде бір жерген көргендей болдым. Кейінгі келгеніңізде бала күнен сүйіп оқыған жазушымды тірідей көріп тұрғаныма, оның шашын жасап жатқаныма таң қалдым. Сіздей атақты адам да біздің кішкентай шаштаразға келеді екен-ау деп ойладым. Бізде адамдар шашын қайдан алдыру керек деп ойлайсың? Білмеймін, қымбат үлкен салондарға барып, арнайы шаштараздары болатын шығар деп ойлайтын едім. Мен үшін ең мықты салон сен жұмыс жасайтын прелест. Арнайы шаштаразым Гүлсина деген әдемі келіншек деп еркелетіп те қойды. Сол жолы телефон алмасты. Шашын жасатар кезде телефонмен уақытын келісіп алатын болды. Тағы да бірге түстеніп келіншекке кітабына қолтаңба жазып сыйлады. Кейін әйелдер мерекесіне орай ресторанға шақырып, сыйлық та жасады. Гүлсинаның бір кереметі мұның барлық шығармаларын оқыған, әрі жақсы сыншы болып шықты. Өмір болған соң қуаныш пен қиындық қатар алмасып жүреді. Басыңды көлеңке шалғанда жаныңды түсінер жан болмай қалады. Тіпті өмірлік қосағыңның өзі сені түсінбей, бала шаға да жағдайыңды ұға алмай жатады. Сол кезде сырласатын жан іздейсің. Ерқанаттың да өмірінде сондай сәттер болып тұратын. Сондай кезде Гүлсинаны іздейді. Сөйлессе де сөзі, әзілдесе де әзіл жараса кетеді. Сөзінің қисыны да, астары да кесіліп тұрады шіркін. Тіпті үндемей жымиып қарап отырғанының өзі ғажап. Тек шаштараз ғой демесең, өзі көріп жүрген. Керемет біз деген әйелдерден көркем. Білімдіміз деген әйелдерден терең. Тек бармақтай бағы болмай, тағдырдың жазуымен жатақхана, жалғыз басты ана атанып жүр. Азаматы кездессе, мынау деген жар болғалы тұр. Ерқанаттың әйелі дәрігер, мінезі, орыс қолдау, жас алпыстан асса да, шашын қып-қызыл етіп бояп, тауыстың қанатындай төбесіне көтеріп қоятына, күйеуіне ұнамайды. Онысын сонау ертеректен айтып келеді, бірақ қойғыз алмады. Жалпы әйел халқына, бір ой түспесін, түссе орындайды. Оның түсінігінде сол, сұлулықтың заманға сай көрінудің үлгісі болса керек. Байғыс әйел қырықтан аспай-ақ тола бастаған, бүгінде дау сәрі байыпше болды. Сөзі тік, қазақы әзілді түсінбейді. Кейде сөздері жараспай қалатын кездерде болады. Қырық жыл отасып, үбірлі-шүбірлі болған соң, жанына жақын, бір адамдай болып, жеке басының кемшіліктері байқалмай кететін көрінеді. Соның бәрін осы Гүлсинаны көргелі түсініп келеді. Жер ортасына жеткенде танысқан келіншекпен кездескеніне қуанып, сөйлескенде де жаны жадырайды. Желкесіне жинап қоятын қап-қара құндыздай шашы, ақмаралдай болып керіліп тұра қалатыны қандай, ондайда жасында кездеспеген, ешқашан қосылмайтын мәңгілік өкінішім болар деп, ақылмен санаспайтын сезімдер билеп кететіні де бар еді. Ерқанат Гүлсинамен танысқалы бері жыл ішінде жүрегіне жақын көріп кеткені сондай, күнара даусын естіп, бейнесін көріп тұру үшін қаладан ұзап шықпайтын болды. Келер жылғы еңбек демалысында құрылысты сылтау етіп үй маңында өткізді. Демалысының соңына қарай балшықпен емдейтін мойылды шипажайына баратын болды. Шетелде ғана демалатын әйелі ергісі келмеген соң Гүлсинаны шақырды. Бірге емделіп қайтуға. Келіншек бұл ұсынысына ашық қарсылық білдіргенімен, отбасыңыз біліп қалса, сізге қиын болады ғой деп, сыпайлап қана қандай қиындық болса да, басын бәйгеге тіккендей болып, саған да бір демалыс керек қой. Бөлмелеріміз бөлек болады, тек сұхбаттасып сырласып ем алып қайтамыз деп, Гүлсинаны көндірді. Қашан көрсе де, шаршаған мөлдір жанарынан сезіліп тұратын оның шипажайға демалып қайтқаны жан дүниесі қалады. Кәмелет жасқа келіп қалған, ер баланың тәрбиесі бар, кезегі бір келмей қойған баспананың арманы бар, тікесінен тік тұрып, тәулігіне 10 сағаттай жұмыс істейтіні бар, келіншек шындығында да зорығып жүретін. Соны сезінген сайын, ерқанаттың жаны ашып,
аяушылықтан жүрегі езіліп кететін. Шілденің шіліңгір деуге келмейтін солтүстік өңірге тән аспанда болт үйрілген күнде екеуі алғаш рет бірге жолға шықты. Қара айғыр джип асфальт бетінде сырғып жермен емес көкпен алып ұшып келе жатқандай, қазақтың терме жырлары атты дискіні қосып қойып, сүйікті термешісінде тыңдап керемет әуенмен жас келіншектен тараған мош иістен жаны жадырап, әңгімелері жарасқан аңсарлары жанына аңыратып отырып, мойылдыға қалай тез жетіп келгендерін де байқамай қалды. Вағда бойынша Гүлсина бөлек бөлмеге кейуананың жанына орналасты. Тек асханадағы диета сестрадан тамақ жетін орындарын бірге белгілеудің өтінді. Кешкі тамақтан соң аулада серуендеп жүргенде, ертең емді бастаймыз, жолдан шаршаған шығарсың, демалайық деп Ерқанат естиярлық танытып келіншекпен жылы қоштасты. Таңертең асханада күнде жарқырап алдынан шықты. Гүлсина, қалайсың айналайын? Жаңа жерде қандай түс көрдің деп қарсы алды келіншекті. Қайырлы таң, неге алдымен түсімді сұрадыңыз? Деп қиылды келіншек. Жаңа жерде көрген түстің мәні болады, тіпті тағдырға да қатысты болады. Керемет түс көрдім аға, бірақ кейін айтамын сізге деді. Еркеле қарап шындықты жасырып. Түнде көрген түсінен Гүлсина шошып оянған болатын. Ерқанат ағасы екеуі Атыраудың үстінен самолетпен ұшып келе жатыпты. Төменнен аппақ үйлерден тұратын қалашық көрінеді. Бұл қай қала деп сұрағанда ағасына, біздің елде қайтыс болған адамға осындай үлкен үйлер тұрғызады басына. Солар көбейіп кеткені сондай, қалаға айналып кетіпті. Несие алса жақындарының басына мазар тұрғызады дейді. Әй қазақтарай, өздері күндерін көре алмай жүріп, өлгеннің басына сарай салғандарын қарашы. Одан да пәтерде жүрген балаларына баспана алып бермей ме деп, төменге таңданып қарап тұрғанда люк ашылып кетіп, Ерқанат сыртқа қарай ұша жөнеліп, аға-аға деген келіншек шошып оянады. Ақыры жақсы түс емес екенін ішінен сезді де Ерқанат сұрағанына көрген түсін ашып айтуға батпады. Жас әйел мен егде еркектің биылғы демалыстары есінен кетпестей болды. Түс ауғанша ем-домдарын алды да, түскі шайдан соң көліктермен қыдыруға шығып кететін. Ертісті жағалап, алтын құмға даунап, қыздырынып қайтты. Жалғыздықтың зарын, жетіспеушіліктің азабын тартып жүрген келіншекті жақын сезініп кетті ме, Павлодарға апарып базарлатты. Қарсылығына қарамай, көңілі қалған заттарын сатып алып та берді. Бала таянғал бейкіна, қамқорсыз әйелді сонша жақсы көріп, өлі бошып отырса да Ерқанат ағалық жолдан асқан емес. Мүмкін оған Гүлсинаның қазағы тәрбиесімен ерекше әдебі тосқауыл болған шығар. Әйелдің жіңішке жолымен ғана жүретін сырласа келе байқады. Жастыққа талай қыз келіншекпен махаббат сезім толқыны басынан өткенімен дәл мынадай жақсы көріп тұрып, құшағына қысуға да еріне сүюге де бата алмай аялап елжіреген емес еді. Алтын құмда қыздырынып жатқанда да келіншектің тым жалаңбаштай шомылу костюмінің үстіне жібек оранышпен жүрді. Сол жібектің өзіндей болып үрпіп, жанына отырғанда алма мойнымен аршын төсіне сүйсініп қарап, «Сен нағыз махаббатқа лайықсың» дегенін өзі де байқамай қалды. Айтарын айтып алып, тілін тістей қойды. Себебі өзенге қарап ойланып отырған келіншек бір денесімен бұрылып еліктей үрке қараған еді. Ерке ертіске құлай өскен талдар да дір сілкінгендей болды. Ерқанат бірденке айтарында айтпасын да білмей, орынсыз сұрақ қойғанына кінәлі адамдай үнсіз қалды. «Аға, мен сол махаббаттың не екенін білмеймін» деді біраздан соң Гүлсина. «Ғашық болып көрмедің бе?» деді Ерқанат. «Ақыры осы әңгіме басталды ғой» деп батылданып. «Жоқ десем сенбейтін шығарсыз. Шындығында да күйеуімнен басқа ер адамға ықылас білдіріп көрмеп, әңгіменің жалғасын тыңдау үшін төмендегі сілтемеге өтіңіздер». Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлисте деген бөлім бар. Осы плейлисте бөлімінде өздеріңізге қызықты жаңағы ақпараттарды ала аласыздар.
Мысалы, қазақша әңгімелер жинағы бар, аудиокітаптар бар, нақыл сөздер бар, қызықты мәліметтер, үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар, қазақша рецептер, қолөнер бар. Осы жерге кіріп, өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар. Мысалы, қазақша әңгімелер, аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе, осы жерге кіріп, осылай өзіңізге ұнаған, өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар. Барлығы өмірден алынған, болған оқиғалар. Сондықтан менің каналыма тіркеліп, қазақша контентті қолдап отырыңыздар. 100 000 оқырманға жетейік.